Елордада Сирия мәселесіне арналған келіссөздердің 5-ші раунды басталды. Астана процесіне кімдер келді? Бұл кездесулерді не күтіледі? Әріптес Меруерт Жаханнан сұрап білейік. Рахмет, Ғани. Астанаға келіссөздерге қатысушы барлық тарап келді. Толығырақ алдағы топтамада. Астана процесінің бірінші күні делегациялардың екі жақты кездесуінен басталды. Кепіл елдер, Ресей, Түркия, Иранның жоғары деңгейдегі делегация өкілдері, Сирия үкіметі мен оппозициясы, бақылаушы елдер мен Біріккен Ұлттар ұйымының арнайы өкілі келді. Сыртқы істер министрі Қайрат Абдырахманов 5-ші кездесуде Сирияда 4 деэскалация аймағын құру туралы меморандумды іске асыру жолдары талқыланатынын мәлімдеді. Сондай-ақ кепіл елдер ЮНЕСКО қорғауындағы нысандар орналасқан аумақтарда миналарды жою мәселесін де қарастырмақ. Сирия қарулы оппозиция Астананы осындай өте күрделі келіссөздер жүргізу үшін орынды жер деп санайды. Олардың сенімі осы Астананың рухы Астана процесінің шеңберінде сол өздерінің алдына қойып отырған мақсаттарына жетеміз деп. Біз өз жағымыздан әртүрлі қолайлы жағдайды оларға тудырып отырмыз. Сирия әскері елдің оңтүстік провинциялары Дерра, Аль-Кунейтра мен Эль-Сувейдадағы әскери іс-қимылдарды 4 күнге тоқтатты. Үкімет әскерінің өкілдері соғыс қимылдарын уақытша тоқтату ұлттық бітімге бағытталған процеске қолдау білдіру деп мәлімдеді. Дамаскіде бұл қадамды Астанадағы келіссөздермен байланыстырып отыр. Еске салсақ, өткен аптада үкіметке қарсы соғысып жатқан күштер Дерра қаласының аудандарын атқылаған еді. Ал Рака қаласы үшін шайқас жалғасуда. Сириядағы күрттер мен араб қарулы топтарынан жасақталған Сирия демократиялық күштері мен Ирак және Левант лаңкестік ұйымы бақылауындағы қаланың көне бөлігіне кірді. Операция ақыш бастаған одақтас елдердің қолдауымен жүзеге асты. Рака лаңкестердің Сириядағы бейресми астанасы. Оны азат ету операциясы былтыр қараша айында басталған. Қала толығымен қашан азат етіледі екен? Сарапшылар бұл тек уақыттың еншісінде деп отырғаны. Шындақ барларыңа рахмет, ал біз ел жаңалықтарына ауысайық.